болмайтын мекені көрген қауымның, есектерінде құлып болмайтын біз туып өскен ауылдың. Жұртының кетпес нұр жанарынан бәрінің бөлек бітімі, мейірімділердің мұржаларынан күлімдеп шыққан түтіні. Қыдыртып қырда сайда гүл көзген куәсі тәтті шағымның, бұзау байлатып тайға мінгізген ауылым сені сағындым. Алыстағандай бодасың кеннен сендей жер таппай сабылдым. Азамат бол деп батасын берген ауылым сені сағындым. Азамат бол деп батасын берген ауылым сені сағындым. Жеңгелер жүрме атса таңдары, күн батпайтыным таппаған. Аман ба елдің ақсақалдары, шежіре сырлар сақтаған. Біліп қалардай білдірмегенді қарайтын қыздар қиылып, келін болды ма бұл күнде енді сәлемін салар елі. Қыдыртып қырда сайда гүл өзген куәсі тәтті шағымның, бұзау байлатып тайға мінгізген ауылым сені сағындым. Алыстағандай бодасың кеннен сендей жер таппай сабылдым. Азамат бол деп батасын берген ауылым сені сағындым. Азамат бол деп батасын берген ауылым сені сағындым. Бәрі сонда ізгі бауырдың көңілі көктем құлпырған. Баласы ғой деп біздің ауылдың мақтанды мекен сыртымнан. Қаланың қанша төрін алған мен ауылым асқақ жырым ғой. Басым алланың добы болған мен жүрегім сенің гүлің ғой. Қыдыртып қырда сайда гүл өзген куәсі тәтті шағымның, бұзау байлатып тайға мінгізген ауылым сені сағындым. Алыстағандай бодасың кеннен сендей жер таппай сабылдым. Азамат бол деп батасын берген ауылым сені сағындым. Ассалаумағалейкум, құрметті шахмат дойбы сүйер қауым. Бүгін Өзбекстан Республикасы Науаи облысы Кенемех ауданына қарасты Сөркөл ауылында Сөркөл ауылының 100 жылдық Сөркөл ауылында орналасқан Абай атындағы нөмір 3-ші орта мектептің 90 жылдық юбилей тойлары өтіп жатыр. Міне осы тойға арнап біздер шахмат дойбы жарыстарын өткізудеміз. Бұл жерде 4 группаға бөлініп ойнауда. 20 жасқа дейінгі жас өспірімдер бір топ, 20-дан 40-қа дейінгі жігіт қыздар бір топ, 40-тан 60-қа дейінгі орта буын азаматтар бір топ, 60-тан асқан ардагер апа аға аталарымыз бір топ ойнауда. Бүгін топтық кездесу, осы топтық кездесуде әр топта бірінші орын алған кісілер ертең финал кездесуде ойнайды. Ойын өте тартысты өтуде. Бұл ауылдың тойына жан-жақтан шахматшылар, дойбыстар келген. Мысалы айтсақ, Өтемұратов Түркенбай ағай бірінші тақтада отыр. Талдықорған қаласынан келген. Мына Тектібаев Қуаныш ағай Тараз қаласынан келген. Міне жергілікті шахматшылардан Нарбаев Жұманазар ағай ойнап жатыр. Міне Қостанай облысының Рудный қаласынан келген апайымыз шахмат ойнауда. Гүлшира Дайрабаева Гүлшира
Ya бұл кісі осы мектепте 3-4 жыл алдын осындай осы жерде мұғалім болған, сабақ берген, математика фәнінен сабақ берген екен. Өте жақсы. Міне және ауылдың жұмысшыларынан да мынау Сәрсен деген досымыз міне осы жерде юрист. Не тағы не апайлар, не оқушы қыздар мектептен жігіттер ойнап жатыр. Келешекте не бұлардан үлкен үміт күтеміз. Өзбекстанымыздың, Қазақстанымыздың жалауларын әлемнің спорт ареналарында желбіретеді деп ойлаймыз. Рахмет, сау болыңыздар. Футболды бастаймыз. Бір ойын болғаннан кейін арасына жаңағыдай волейбол командада келген ана жақта отыр, оны да бастай береміз. Сөркөлдің 100 жылдық тойының футболы ашылу салтанатын атамыз ашылу өзінің тілектерімен Түркменбай атамыз не қылады, бастап береді. Футбол мен волейбол екі команда. Енді құрметті мынау Сөркел ауылының 100 жылдық бір ғасырлық тойы, мектебіміздің 90 жылдық тойы. Бұл ойында ойнағанда бар, ойнамағанда бар. Жаңа айтыпты ғой, Қабанбайдың тойында шаппағанда атаң басында шабасың деп. Енді бір ғасырлық тойда шабасыңдар. Сендерге тек қана жеңіс тілейміз. Қайда жүрсіңдер, аман жүріңдер. Сөркелдің атын шығарыңдар. Бәріміз осы Сөркелден өсіні өңгенбіз. Мен өзім Жетісу облысы Талдықорған қаласынан келіп отырмын. Футболдан бірінші разряд. 6 ай неде жаңа Зарапшанда дубльде ойнағам, бірақ әкем алып алды. Асық ойнаған азар, дуб ойнаған тозар, бәрінден де қой бағып, қиымшық жеген озар деп сол алып алды. Волейболдан бірінші разряд. Міне осы мен балдарымды, сендерді ойындарымды көрейін деп естіп жатам. Молодцы. Жаңа біздің неде құрылтайда барып ойнадыңдар. Осы жақында ғана Сөркел барып қайтты. Рахмет сендерге. Енді осы ойындарыңды біздің туған жеріміз Сөркеліміз бен мектебіміздің абаятында жақсылы ойнап чемпион болыңдар. Бәрлеріңе де чемпиондық тілеймін. Бірақ енді бұл жерде тек қана бірақ команда тұтады. Ол чемпион. Чемпион қайсың екен енді мына қазіргі ойындан көрсетеді. Қазақстанда жүргенде, мына жерде айта алмаймыз ғой. Алға Өзбекстан, алға Сөркел. Командалар олимпийский болады, ұтылған шығып кете береді. Оған түсінеміз, бәріміз түсінеміз. Оған қосымша не айту шарт емес. Олимпийский болады. Айта кететін жайт, кейін мына команданың ойын тәртібінің ережелері барлық командаға берілген онлайн түрінде. Ойынды тәртіппен главный судьяға бағынған түрде ойын өтеді. Егер судьяның айтқаны қылынбаса, мәдениеттен шетке шықса, сразу ойыннан шеттетіледі. Оған ешкім қапа болып, айқай-шу көтерудің қажеті жоқ. Онсыз да ойнамайсыздар. Сол үшін барлығы мәдениетпен, тәртіппен ойын өтсін. Бізде ең лучший бомбардирге, күшті шабуылшыға, көп гол ұрғанға, жақсы защитникке, және жақсы вратаристке грамоталар, ақшалай сыйлықтар бар. Сол үшін жақсылап ойынды мәдениетті түрде әдемі өткізуге әрекет қылайық. Бұл Сөркөлдің 100 жылдығы, Абай мектебінің 90 жылдығы баршамыздың мерейтойымыз, баршамыздың мерекеміз. Сол үшін осы тойды, осы мерекені көрікті, әдемі, қызықты өткізу үшін бәріміз бірге атсалысайық. Жаңа атамыз айтқандай, Қабанбайдың астында шаппағанда атаның басында шабасың дегендей, басында шабасың ба дейді ғой. Сол үшін бәріңізге сәттілік, сапар, күш, қуат. Так, құрметті спортшылар, ойын 7 минуттан болады. Бір командте ойнаған ойыншы екінші командте ойнамайды, ол нәрсеге айтып алайық. Кейін уақыт созу үшін допты анаяқа мынаяқа теуіші болмаңдар. Ойын уақытында болған нәрсеге оған уақыт қосылмайды. Сол үшін әдемі ойын көрсетейік, бүгінгі тойды әдемі өткізіп алайық. Барлықтарыңа сәттілік. Самый главный жігіттер, грубы ойнамаңдаршы. Сол ана аяғынан итеріп жібер, бір-біріңе жұдырығын түйіп, итеріп жібер, төбелес болып кетті. Футбол нағыз еркектің ойны. Нағыз еркектің ойны. Бәріне шыдау керек. Таза ойын болады. Сол үшін алға, Сөркел!
Kapitan komandalar kim gol urgan, familiyasi, атын айтып тұрасыздар ғой, жазып тұрайық. Неше гол болатын? Давай. Өткізбе ажыр. Яқшы. Жүгірмей алдап кетеді. Kaç. Devam et, kaç. Yaxşı. Penaltı. Siz takın. 5-7. Yıllar. Tamam, durma. Attı mı? Басқа кездерде ойнайды ғой. Берекемен бірліктің алтын бесігіне алған қасиетті мекен Төркөл ауылының жол-жолдық мерейтойына және де Қарасайлық білім ордасы мұғалім мектебінің 90 Давай, Асет, давай, Асет. Асет аласың сен. Молодец!
жігіттер, мынау Сөркел ауылымыздың бір ғасырлық тойы. Мектебіміздің 90 жылдық тойы. Сол мектептен, сол Сөркелде бірге өстік, бірге тудық, оқуды бітірдік, жұмыс істедік, оқуға кеттік. Айналып келіп, мынау ғасыр тойына бүкіл Сөркелде кіндігінен қан тамған осы жердің барлық осы жердің тұрақты жаңағы азаматтары. Енді жаңа міне енді мына жерде бізде 5 команда болып отыр. Біріңмен бірің ойнайсыңдар. Ұтылған команда, ұтылмаған команда деген сөз болмайды. 5 командадан қайсы бірінші орын алады, бірінші орын, екінші орын алады, екінші орын, үшінші орын алады, үшінші орын, төртінші орын жоқ. 5-ші орын жоқ. Түсінікті ма? Ал енді менің бір азғантай мына Сөркел командасы. Сөркел командасы қайда? Мынау енді мынау чемпионның ойнаған добы. Мына жерде мен былай деп жатырмын. Сөркел ауылына ерлер волейбол командасына құрметті төреші, спорт ардагері Түркменбай Дәулетұлынан естелік. 19-20 маусым 26 жыл. Мынау енді чисті оригинал. Көрдің ба? Бұнда мынаны менің жетісу командамыз, біздің чемпион болған команда, солардан жаңағы үміт етіп алдым, осыны ойнаған, ұтқан командаға осыны берем деп. Бірақ Сөркел командасының өзіміздің жергілікті жоқ екен, мына қожа топтан дейді, молодец, сендерге беріпті. Мынау насосың. Мынау қақшың. Ал енді бірінші ойын. Жігіттер, бірінші ойын. 26-ші мектеп жастар Сөркел ойнайды. Круговой ғой. Круговой. Бәрібір ойнайсың. Қача баскетті. Баскетті. Нұрсұлтан ойнамайсың ба? Кез болды. Шағара емешті құлар едім. Öyle geliyorsa. Hakan'ı kır. Bir Hakan. Sizin buraya sayıyorsunuz. Yuko şuraya aldık. Böyle kovalladık. Bas.
Basıp tebe. Bir kere ümitlendirdim. Ama baldır gidiyor. Hadi gel. Haydi gel tapu. Sol. Talağa. Bazıge, bazıge. Bilim alıp tamamlıklı yetkedi. Kanat yayıp Ankara'yı kurdu. Hayır, hayır işte. Takman törüne endi her кезеңде өтеді. Қарабайға белгілеп Mekteптің талантты өнерпаз қыздарына бір шапалақ ұрып, мектепті көтермелі тастар, асыл берген ағайындар. Ya!
Опасная игра. Taşa mana. Taşa bu Zaynar oyna. Arda kasıl. Aldasın. Aytam. Qanchadir bosib turgan. Algat dursak bak. Kettin hani. Gol! Gol! Ekrana kaçtılar, ekrana. Kamarhanla gelip posta koyacağız. Arkada Nereden işin varmaydı ama? Ya baram desin bu da kalktan bileyim mi? Hemen hala bir gitti. Git ana kren var hey. Tabii. Öldü bu. Aşık tapıyalım aşık. Zaynar verme Zaynar. Oyna bıraçka. Akansa oynayın bari. Akansa adam kestik. Pas. Gerekin balasa kur. Kep. Oyna top. Oyna. Tamam oyna. Oyna takansa. Gaz verme. Судья! Жақсы, екі команда да жақсы, молодец. Осымен біздің Астана қаласынан шахмат федерациясының директоры Бабаев Алдынзар ағайға сөз кезегін берейік.
О кісі осы бүгінгі тойымызға ат салысып, шахмат шашканы ұйымдастырып, ең соның қорытындысын жариялаңыз. Ассалаумағалейкум ауылдастар. Міне осы тойға шақырып, шахмат, дойбы, тоғызқұмалақ жарыстарын өткізіп бер дегеннен кейін Астана қаласынан келіп отырмын. Мен Бабаев Алданазар Әбдіразақович. Әбдіразақ деген аталарыңызды білсеңіздер, соның жалғыз перзентімін. Әке шешем, бабам, әжем осы жерде жатыр, бәрін құрметтеймін, сіздерді де. Міне сол жарысты өткіздім. Сонда жақсы қатысып, жүлделі орындар алғандарға мен сыйлықтар қатпақшымын. Бірінші, міне жақсы қатысқан балалар. Елбаев Иманғали деген жігіт 6 жасар, шахматтан өте жақсы ойнайды екен, соған сыйлық бар. Қайда бол? Енді Жалғызов Қайрат. Келіңіздер. Көшербаев Нұрдаулет. Умаркулов Бекмұхамбет. Міне шахматтан жақсы қатысқан, 11-9 ашкалар алған. Сол үшін оларға осындай бір сыйлықтарымыз бар. Келіп алыңыздар. Енді дойбы ойын болды. Дойбыдан да жақсы қатысқан Тәңірберген Марат, Есенбаев Ержан, Игіліков Самат. Міне өте күшті орын алған. О кісілерге де подарок алыңыздар. Дойбы жарысында өте тартысты өтті. Сонда екінші орында Ашилова Гүлшира қарындасымыз алды. Ол кісіге бір шахмат. Қайдасыздар Ашилова Гүлшира? Бірінші орында Жалғизова Ақмарал. Міне сыйлығымыз бар, тағы ақшалай сыйлықтарымыз да бар. Ол менің туған елім Соркөлім қорынан берілді. $100,000. Және бір шахмат. Құттықтаймыз. Ашилова Гүлшира, Гүлмира, сіз бе? Сізге Соркөл қорынан $50,000 бір шахмат, жақсынан бері. Ер кісілерден үшінші орын Сарыбаев Нұрсұлтан. Нұрсұлтан қайда кетті? Кел. Бір мынандай. Жоқ. $50,000 Нұрсұлтан. Құттықтаймыз. Екінші орын Дәрібеков Қуатжан. Қуатжан қайда? Ол кісіге де береміз. Бірінші орын Соркөл ауылының чемпионы дойбыдан өте күшіне барлық қарсыластарын жеңген Ережепов Әділ. Дойбыдан Соркөл ауылының чемпионы. Келіңіз. $100,000. Соркөл, туған елім Соркөлім қоғамдық қорынан. Енді шахматтан. Екінші орны Дәрібеков Қуатжан. Бұл да барынып еніп финалда тұлып қалды. $50,000 бір шахмат берер сал. Соркөл, туған елім Соркөлдің қоғамдық қорынан.
Және міне белсенді қатысқан үшін енді грамота береміз. Есіркепов Болатбек. Нарбаев Жұманазар. Абай атындағы нөмір 3 орта мектептің 78 жылғы туылған түлектері, 78 жылы мектеп бітірген түлектері, міне осы жарыстарды, осы мероприятиелерді ұйымдастыруда өте актив қатысқан үшін ол кісілерге де міне грамота береміз. Астана Чес шахмат клубынан Нарбаев Жұманазар ағайға бер. Бір шахмат бере сал. Абай мектебінің 78 жылғы түлектері бар ма? Келіңіздер. 78. Ажырайт кейін бере саласыздар. Міне одан кейін осы мероприятиелерді ұйымдастыруға өте белсенділікпен қатысқан Абай атындағы нөмірі 3 орта мектеп ұжымына келіңіздер, кім қабылдап алады? Грамота, сосын ол кісілерге шахмат, дойбы, тоғызқұмалақтың міне осы мектепке менен және осы Соркөл ұйымынан естелік сыйлықтар. Енді дойбы жарысында әйел қыздар арасында 2-ші орын алған Ашилова Гүлмира. Құттықтаймыз. Бірінші орын алған осы Абай мектебінің оқушысы Жалғизова Ақмарал. Ауыл чемпионы дойбыдан қыздар арасында. Бірінші орын қайдасың? Алдың ба сен? Бердің бе? Грамотасы кәне? Ақшасын ше? Сарыбаев Нұрсұлтан 3-ші орын. Алыңыздар, келіңіздер. Дәрібеков Қуатжан 2-ші орын. Алдың ба сен? Алмадың. Ережепов Әділ абсолютный чемпион шашкіден, дойбыдан. Құттықтаймыз. Астана Чес шахмат академиясынан грамота. Қыздар арасында шахматтан 3-ші орын Дайрабаева Гүлшира қарындасымыз. Келіңіз не? Құттықтаймыз. Одан артық үлкен жетістікке жете беріңіздер. Міне Соркөл қорынан 50.000 доллар. Құттықтаймыз. 2-ші орын Кәрібаева Айгерім. Бір шахмат бер, бір шахмат. Енді 50.000 доллар қапа болмайсың. Қожабаева Мерей. Сіз бе? Құттықтаймыз, енді грамотаны кешірес кейін жазып. Так, сізге 100.000 доллар и бір шахмат бере салам. Құттықтаймыз. Нұршайып Сәкен 3-ші орын. Келіңіз. Сейтжан шахмат жарысында 1-ші орынды 2 кісі бөлісті. Міне ауылымыздың ақсақалы, Талдықорған қаласының құрметті азаматы
Өтемұратов Түркменбай аға. Құттықтаймыз сізге мынау $100,000. Соркөл, туған елім Соркөлім қоғамдық қорынан. Приз енді. Шахматта приз. Және де, міне осы жарыста бірінші орынды 2 кісі бөлістіредім. Бұл да ауылымыздың азаматы, Шопан ауылынан келген құрметті Қадырбаев Шахзат ініміз. Құттықтаймыз. Бере сал. Шахмат бере сал. Соркөл қорынан. Соркөл ауылының шахматтан чемпиондары бұл кісілер. 2026 жылға. Сонымен бірге, міне Тоғызқұмалақ деген қазақтың ұлттық ойыны бар еді. Соны осы аудан бойынша насихаттап жүрген Наурызбай Жарбосынұлы, ақын, қайраткер, спортсмен. Құттықтаймыз, бірінші орын Тоғызқұмалақ спортына. Құттықтаймыз. Тоғызқұмалақты одан Өзбекстан бойынша жетілдіріңіз. Рахмет. Және осы жарыста демеушілік қылған кісілер бар, жақсы төрешілік еткен кісілер бар. Ол кісілерге де міне Астана Чес шахмат академиясынан грамоталарымыз бар. Ауғанбаев Жомарт шахмат жарысында әділ төрешілік етті. Басын жақсы бастады. Кел. Рахмет. Алыңыз не. Бұдан да күшті төрешілік етіңіз ендігі де. Абдықали қып Көлімжай. Құттықтаймыз не. Төрешілік бұдан да жақсы өткізіңіз. Шақпанов Талғат. Бар ма? Ол кісілемне төрешілік етті, жарысқа да қатысты. Енді бір грамота аз ғана болса да сыйлығымыз. Астана Чес шахмат клубынан, Астана қаласынан. Тектібаев Қуаныш аға. Міне ол кісі әрі қатысты, әрі жақсы ойын көрсетті. Міне осы кісілердің бәрін құттықтаймыз. Егер кемшіліктеріміз болса, қалып кеткен болса айтасыздар, мына жағын турлап жібереміз. Көп рахмет. Келе жатыр, ағамыз келе жатыр. Сізге аға. Рахмет. Тойларда кездесейік ағайындар. Сонау Астана қаласынан келіп отырған Алдан ағамызға бір доу шапалақ ұрып, рахметін айтып қояйық. Балдардың еңбегін елеп ескеріп, осы Сөркөл елінде келіп, дойбыдан, шахматтан жарыс ұйымдастырып, мінекей балдардың рухын бір көтеріп тастады. Алдан аға сізге мың алғыс. Мінекей бүгінгі мерейлі тойымызға спорттық ойындар ішінен ұлттық ойындар бар деп кеше хабарлаған болатынбыз. Сол спорттық ойындар тағы құлаққа ескеруге айтып өтейік. Ендеше гіртасын көтеруден 16 килограммды гіртасын көтеруден спорттық ойынымыз бар. Сонымен қатар ләңгі тебуден сый-сияпаттарымыз, медалдарымыз бар. Келіп ақсақалдарымыз ләңгі тебуді көрсетіп бастап берсе, ары қарай жастар қолдап алып кететін шамасы бар. Ендеше гіртасы мен ләңгі тебуге дайындалып тұрсын. Бүгінгі спорт ойындарының марапаттау салтанатын бастаймыз. Ендеше спорт тоғашылар ортамызға келсеңіздер айналып, қазке спорттық командаларды сахнаның маңайына шақырып қаламыз.
үшінші, екінші, бірінші орын алған жігіттерді сахнаның алдына шақырамыз. Спорт тоғашыларымызға бір ду-ду шапалақ ұрып қойыңыздар. Бүгінгі спортты көтермелеп отырған жігіттерімізге, Шымкент қаласынан жергілікті тоғашыларымызға. Ассалаумағалейкум ауылдың құрметті қонақтары және ауылдастар. Мына Сөркөлдің 100 жылдығы мен Абай мектебінің 90 жылдығына арналған спорт шараларында, оның ішінде футболдан орын алған жігіттерді және де үздік өзін жақсы қырынан көрсеткен футболшыларды марапаттау рәсіміне жетіп келдік. Марапаттау рәсімін үздік ойыншылардан бастаймыз. Ардагер ойыншыны табыстау үшін Дәулетов Тойлыбек ағамызды шақырамыз. Ардагер ойыншы Пірмәлов Жанзақ марапатталады. Ең жас ойыншы Бақтияр Бауыржан марапатталады. Бауыржан, Бақтияр Бауыржан. Үздік қорғаушы, табыстаушы Ысқақов Ерлан ағамыз. Ең үздік қорғаушы Амиров Асылбек. Төрешілігімен жақсы қырынан көзге түскен ең үздік төреші табыстайтын Ысқақов Ерлан ағамыз. Ең үздік төреші Бақрамов Бердақ. Бақрамов Бердақ. Футбол спорт ойынымыздың ең үздік қақпашысы Бердебай Мұқағали. Футбол ойынының үздік шабуылшысы Рөзмұратов Самандар. Футбол ойынының 3-ші орын алған командаға марапат табыстау үшін Даңбаев Оразбек ағамызды ортаға шақырамыз. Даңбаев Оразбек аға. Қарабаев Әбдімәлік аға. Қарабаев Әбдімәлік аға. Марапаттау сертификаты үздік ойын өрнегін көрсетіп, командалық ұрық пен спорттық шеберліктің жоғары деңгейін дәлелдеген үшін Қазақстаннан келген Сөркөл құрамасы
Kazaklar kalmanlar Oh yeah Birlik kayda oğlum Oh yeah Birlik kayda oğlum Жастар жағы билеңдер ойнап күлген қалаға Футбол ойынының екінші орын жүлдегерлері үшін марапаттау сыйлықтарын Бабаев Алданазар ағамыз табыстайды. Бабаев Алданазар аға. Сөркөл ауылы 100 жыл, Абай мектебі 90 жыл. Мерейтойларын алған ауылдық футбол турнирі. Марапаттау сертификаты үздік ойын өрнегін көрсетіп, командалық рух пен спорттық шеберліктің жоғары деңгейде дәлелдеген үшін тартысқа қызықты жарысқа белсене қатысып, жүлделі екінші орынды алған үшін Шопан топ командасы $1 миллион марапатталады. Шопан топ! Қайда қалған Сөркөлімнің ақсақалды ағасы О, ей, бірлік қайда ауылым О, ей, бірлік қайда ауылым Басқалықтар бөліккенде қазақтарым қалғандар Басқалықтар бөліккенде қазақтарым қалғандар Бас жүлде футбол ойынның бірінші орын алған команданың марапатын табыстау үшін сонау Қазақстан Талдықорғаннан келген Өтемұратов Түркінбай атамызды ортаға шақырамыз. Шахматтан чемпион. Ал менің құрметті ауылдастарым, жерлестерім, қандастарым, міне біз бүгін Сөркөл ауылының 101 ғасырлық тойын мектебіміздің 10 жылы кем 90 жылдық бір ғасырға 10 жыл қалды. Енді Құдай бұйырса сол 10 жылдан кейін келіп мектебіміздің 100 жылдық ғасыр тойын тойлайық. Айналайындар, мына спортқа қатысқан, футболға қатысқан, өзіміздің Сөркелдің жеткіншектері, спортсмендері, Құдайға шүкір, ойнайтын жігіттер бар екен, ер екен. Ал енді үздік командасы ғой. Сөркел ауылының 100 жыл, Абай мектебінің 90 жыл мерейтойына арналған ауылдық футбол турнирі марапаттау сертификаты. Үздік ойын өрнегін көрсетіп, командалық рух пен спорттық шеберліктің жоғары деңгейін дәлелдегені үшін тартыссызда қызықты жарысқа белсене қатысқаны үшін Сөркел ауылы командасы бірінші орынмен марапаттанады. Және $1,5 миллион менен марапатталады. $1,5 миллион. Және ауыл спалы кубок менен марапатталады. Сөркөлімде туып өскен талай қазақ баласы Сөркөлімде туып өскен талай қазақ
Ағасыға. Ағасы қайда қалған Сөркөлімнің ақсақалды ағасы. Ей, біздің қайда ауылым. Мына айттым ғой, міне кубок. Біздің Сөркеліміздің енді суретке, естелік суретке түсіңдер. Біз Қасқарға барайық. Көздеріңде еңбек етіп, жалықпаңдар, талмаңдар, басқа ұлттар біріккенде, қазақтарың қалмаңдар, басқа ұлттар біріккенде, қазақтарың қалмаңдар. Құрметті ауылдастар, мына қызықты да өте бәсекелі өткен волейбол турнирінен алған орындарды марапаттарын табыстау кезеңіне жетіп келдік. Осы волейбол ойын жоғарғы деңгейде ұйымдастырып, оны қадағалап өткізген Өтемұрат Түкімбай ағамыздың өзі табыстайтын болады. Волейбол федерациясының президентінің қолынан өздеріңіз марапаттау сыйлықтарын аласыздар. Волейбол турнирінен жүлделі екінші орынды алған команда 26-ші мектеп. Капитан қайда? Капитан, бері кел. 700 мың евро екінші орын алғандар. Ең ақтау грамотасы. Өздеріңде еңбек етіп, жалықпаңдар, талмаңдар. Өздеріңде еңбек етіп, жалықпаңдар. Ал енді ортаға осы ойынның, осы менің тойдың чемпионы Қожа тобын ортаға шақырамыз. Бірінші орын Қожа тобы. Біріккенде, қазақтарың қалмаңдар. Ей, бірлік қайда ауылым. Ей, бірлік қайда ауылым. Капитан бері келіңдер. Капитан қайда? Қожа тобына бірінші орын алған үшін бәр болғаны 1 миллион евро. Мақтау грамотасы, ең кубок. Жастар жағы билеңдер, ойнап күлген. Ой, молодцы. Сіздер үшін бауырларым, Сөркөл тобын салады. Сіздер үшін бауырларым, Сөркөл тобын салады. Ей, бірлік қайда ауылым. Қожа тобына, Сөркөл командасына өзімнің атымнан 1 миллион 300 мыңның добын, сосын свисток насосымен бірге әкеліп, естелік ішінде қалсын деп, осы жігіттерге табыстадым. Рахмет. Құрметті ауылдастар, спорт жарысынан, яғни арқан тартудан командалар болса ортаға шақырамыз. Арқан тартудан командалар бар ма? 5 миллион ақша бар деп жатыр командаға. Арқан тарту команда есебінде 5 ойыншы болады.
Var mı Jenny komanda? Arkan tartuda komanda var mı? Olmasa жаңағы сайысқа түскен командаларды ортаға шақырамыз. Шаршы топты жарып Соркөл ауылының 100 жылдық, Абай мектебінің 90 жылдық мерейтойына арналған арқан тартудан жүлделі 2-ші орынды Соркөл ауылы балуандарына береміз. желбіресін көк байрағым жаса мәңгі Арқан тарту сайысынан жүлделі 1-ші орын бас жүлдені сонау Қазақстаннан келген Қазақстан командасына табыстауға рұқсат етіңіздер. Алға, алға, алға қазақ жігіттері сенің артқан жансың халық үміттері. Ауылымыздың мерейтойына арналған спорттық шаралар жалғасын табады. Ұлттық сайыс ләңгі тебуден талапкерлер болса ортаға келсін. Ләңгі тебуден талапкерлер. Жас айырмашылығы маңызды емес. Бірінші ойыншы Исмайлов Серік. Қорғаған бабамның үлгі алып сіңген алға, алға, алға қазақ жігіттері сенің артқан Кейінгі ойыншы желбіресін көк байрағым жаса мәңгі Дарбек Қуатжан. қазағымның жігіттері 12. биікке өрледі елі Омаров Ерназар. намысты бергенде ардың күші тарып жүрек дүрсіл қағып жерінде жеңіске шаншы топты жарып алға, алға, алға қазақ жігіттері сенің артқан 22. желбіресін көк байрағым жаса мәңгі Var mı talapkirler және? Var mı? қазағымның жігіттері Бақытбек Нысанбаев Жайнар. Бес. Var mı talapkirler lәңгі бойынша? Ләңгіден бірінші орын алған Омаров Ерназар. Екінші орын Дарбек Қуатжан. жаса мәңгі қазағымның жігіттері Ер 50 жасқа дейінгі арасында, 50-де жоғарылар арасында. алға қазақ жігіттері сенің артқан жансың халық үміттері Таштемиров Жолдас. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50. Таштемиров Жолдас 50. Дүйсенбаев Баубек 4, 6,
8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 45, Дүйсенбаев Баубек 45. Бар ма 50 жасқа дейінгілердің арасында? Жиналиев Жайнар. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 50 жастан жоғарылар ішінде. Кәрімбай Петро ағамыз. Екі, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Бар ма және 50 жастан жоғарыларға талапкерлер? Кәрімбай Петро ағамызға қошемет, ду қол шапалақ. Гир көтеру бойынша марапаттау, сыйлықтарын табыстауға Дәулетов Тойлыбек ағамыз шақырамыз ортаға. 50 жастан асқан гир көтеру сайысында чемпионы Кәрімбай Кендібай ағамыз марапатталады. Елу жасқа дейінгі гир көтеру сайысынан екінші орын Дүйсенбаев Баубек. Жансың халық үміттері көк аспанда, желбіресің көк байрағым. Бірінші орын Таштемир Жолдас. Қазағымның жігіттері, жігіт сезімдер, биікке өрлер. Құрметті ауылдастар, ауыл тұрғындары, құрметті қонақтар, мына ауылымыздың 100 жылдық мерейтойы және де Абай мектебінің 90 жылдық мерейтойы құтты болсын. Осы ауылға қанша жыр арнасаң да кемдік қылады және де аздық қылады. Сондай-ақ өзімнің шығармашылығымнан осы ауылға деген сүйіспеншілігімнен туған бір жырым бар еді, соны қабыл алыңыздар. Сор көлім айналайын топырағыңнан, мен сенің көгіңде өскен марқа балаң, бір жағы жасыл өлке диқаншылық, кең құшақ жайып жатыр арқа далам, алдартың арна толған су айналаң, туған жерің шын сүйіп тумай мадам, осындай туған жерді су текінге сыйлыққа бере салған Құдай маған. Дараланып жатқандай дархан далам, ақындары жыр жазып арқаланған, 100-ге толған ауылымның мерейіне 100 ғасырды берсекен қақта қалам.
Өзің жайлы жыр жазсам тербетілем, өзіңдей жер таппаспын жер бетінен. Қорғаның көп өтейін өмір бақи, орын алып төбеңнің бір шетінен. Күй ойнасын, дәл бүгін ән шырқалсын, көптен күткен тойы ғой бұл халықтың. Отырардай той өтсін жырланатын, Соркөл екі толмайды жүзге анықшын. Ауылым, аңсарым, алтын мекенім, ұлықтап өтемін даңқыңды сенің. Қашан барсаң тұратын құшағын жайып, адамдар ауылымның ақ көңілдерім. Рахмет баршаңызға. Спортшы жігіттерге бір ду шапалақ ұрып қойайық. Жігіттерге ауылдың намысын қорғап, бүгінгі тойымыздың сәнін келтірген Сөркөлдің жігіттерге мың алғыс.